my lane fast, call it high speed. I've been Хей, сәлем, достар! Сендермен Миколала. Мен бүгін атамға келдім. Жаз басталды. Атамға көмектесем. Міне, атамның үйі, бірінші этаж. Бірінші этажда тұрады. Міне, лифт істемейді. Біреулер бұзған ғой. Міне, атамның үйі сияқты қазір. Бір, екі, нөмір 2 болды. Кім бұл? Өй, сіз кімсіз? Мен бір ата нан сатып тұрды. Сатты. Енді ол ата қайда? Білмеймін. Жарайды, давайте. Е, бала, сенің атың кім? Миколала. А, бір ата маған айтты, осы кілтті саған берсін деп. Қандай? Мына кілтті берсін деді саған. Қандай? Міне. Мынау? Берсін деді, иә. Жарайды. Сау болыңыз. Атам қайда? Білмеймін. Жарайды. Мына кілтті не істеймін? Жарайды. Гараж. Не кілт бар ол? Жарайды, қазір ойлану керек. Үйдің кілті емес сияқты. А, ұқсамайды үйдің кілті. Гараждың кілттеріне ұқсайды. О, міне, мынау, мына гаражда ғой. Гараж көрейік. Ашылмайды. Мынау. Ашылмайды. Ой, бәрі ашылмаса. Ашылмайды. Ашылмайды. О, ашылды! Е, точно гараж болған ғой. Үй? Мынау сиқыр ма? Ебать! Е, бұл енді атам маған берген ба ана машинаны? А, өзінің машинасы ғой. Жестко, жестко. О, кілті. Машинаны алып аламын өзімге. Опа. Болды, мына машинаның кілті. Йо, салоны боқ-боқ қой. Йо, сиқырлатып отырған ба? Аптека, бензин, верстак, сондай. Атам, атаға сюрприз істеймін. Ана ол атам тауып келсін, потом мен оған мынау жөнделген Жигули болса, кайф болады. Жарайды. Мынау не? Е, свет қосатын. Бізде ақша аз, эконом жету керек достар. Мынау не жер? Мусор, стол, тамақ жейтін. Мынау төсек. Мен ұйықтайтын. О, мынау бұрында болған ғой атаның Жигули. Ту, мынау атаның соткасы быт Nokia болған ба? Дұрыстап түсірмеген сияқты ата. Жарайды. Мынау не? Жарайды, көрейік. Қапқан. О, мынауын жазып. О. А, анау холодильник. О, ақша таптым. Нан. Е, мына тамақтар 10 күнге жетеді ғой. Е, бой. Бита не үшін керек? Жарайды. Мынау себетті екі, анау жету керекпіз. Мынау холодильник қой. Е. Бита не үшін керек, түсінбедім. Жарайды. Ақшалай, жарайды, керек. Қазір санасақ, бес, 500, потом 600, 700, 1700 болады. Аха. Ақша аз-ақ бізде. А то атамға мен сюрприз істейін деп тұр. Жарайды. Сендермен Микол Лалала болды. Мен атамға сюрприз істеймін. Жигули дейтін. Новый істеймін Жигулиді. Пока-пока.